Баршаңызға сәлем достар, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге қыс мезгіліне арналған 100% өріктен табиғи шырын жасайтын боламыз. Небәрі 2 кг өріктен осындай 6 литр сок жасаймыз. Міндетті түрде видеоның соңына дейін қарап, менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Ең алдымен өріктерімізді жақсылап жуып, тазалап аламыз. 2-3 қайтара және де піскеннен, езілгеннен алсаңыздар да болады. Яғни қатты езіліп тұрған өріктен осындай сок жасасаңыздар болады. Яғни тастаудың қажеті жоқ. Ең алдымен осылай ортасындағы сүйектерінен жақсылап тұрып ажыратып аламыз. Міндетті түрде дәл осы рецептпен жасап көріңіздер, қыста рахаттанып ішетін боласыздар. Және де қазір дәл осы сүйегінен алып тастағаннан кейін өрігіміз тұп-тура 2 кг болуы қажет. Сүйегімен бірге өлшемейсіздер, сүйегін алып тастағаннан кейін осылай өріктің өзі 2 кг болады. Осындай үлкен ыдысымызға салып аламыз. Сізде массировка болмаса, массировкамен, болмаса блендердің көмегімен есіп алсаңыз болды. Менде осындай ручный блендер бар, осымен жақсылап толықтай езіп шығатын боламын. Ешқандай түйіршіктер қалмағанша, барлығы біркелкі масса болғанша толықтай видеода көрсетілгендей езіп шығатын боламыз. Осындай қою қоспа шығуы қажет. Алдағы уақытта өте керемет рецепттермен бөлісеміз, сол үшін подписация бөлімін басып, каналыма тіркеліп алыңыз. Өріктеріміздің барлығын жақсылап езіп алғаннан кейін үлкен ыдысымызға салатын боламыз. Яғни отқа қоятын осындай темір ыдысыңызға салыңыз. Және де үстіне дәл сол өрікті салған ыдысыңызбен 2 есе осылай суды құйып шығатын боламыз. Суыңыз міндетті түрде салқын болсын. Суымызды құйып, жақсылап араластырып алғаннан кейін енді қантымызды саламыз. Мен қазір 400 грамм қант салдым, яғни 2 кг өрікке 400 грамм саласыз. Ендігі кезекте газ отымызға қойып, баяу отта 30 минуттай қайнататын боламыз. Яғни бұрқылдатып бір қайнатып алсаңыз жеткілікті. Содан кейін астын жайлатып, күттей тағы да 10 минутқа қалдырамыз. Бір шай қасық лимон кислотаны қосып, жақсылап араластырамыз. Біздің соғымыз қайнап жатқан кезде банкілеріміз осылай су моншасына қойып аламыз, немесе мантаваркаға қойып, барлығын салып алсаңыздар да болады. Өзіңіз қалай болағыңыз келеді, солай бола алсаңыз болады. Және де кірішкіларымызды ыстық судың 5-10 минутқа ұстайтын боламыз. Мінекей барлық банкілерімізді булап алдық, ендігі кезекте соғымызды жақсылап құйып алатын боламыз. Егер де сіз мякотпен ұнамайтын болса, осы кезде сүзгіден өткізіп алсаңыздар болады. Бірақ мен кәдімгі магазиндегі пико соғы сияқты мякотпен ұнайтын болғандықтан отбасымызға осылай ешқандай сүзгіден өткізбейтін боламын. Сокты құйған кезде абай болыңыз, өткені соғымыз біздің ыстық болады. Сол себептен осылай ыстық күйінде ыстық банкамызға бірден толтырып осылай құйып, бетін крышкамен жауып, бірден жауып тастаңыздар ыстық күйінде. Дәл осылай барлығын құйып шығамыз әдемілеп. Қыс мезгілінде ашқан кезде соғымыз қоп қою болып тұрса, үстіне бірде бір су құйып, іше берсеңіздер болады. Осылай барлығын банканың бетін жауып шығатын боламыз. Жабылуын толықтай тексеріңіздер. Соғымызды, банкамызды, яғни төңкеріп, 2 күнге жылы жерге сақтаймыз. Осымен біздің соғымыз дайын болды. Қыста рахаттанып ішіңіздер. Егер де менің видеом ұнаса, өз комментарияға өз пікіріңізді жазып, лайк басып, менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Сіздермен бірге болған Гүлзая, ас болсын!